Қайырлы күн қыздар, сіздермен Ұлжанай, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздермен екі ғана апельсиннен дайындалатын 2 литр болып шығатын апельсин шырынын дайындап үйренетін боламыз. Дәмі өте керемет және ең бастысы табиғи, яғни табиғи апельсин шырыны. Міндетті түрде дайындаңыздар. Ол үшін қажетті заттардың барлығы төменде описаниеде толығымен көрсетілген. Ең алдымен 2 апельсинді алып, осылай жуып, тазалап аламыз және де оны мұздатқышқа, яғни морозильникке 2 сағатқа қоя тұрамыз. 2 сағат өткеннен кейін апельсинді аламыз және де оны турауымыз қажет. Оны біз қазір ет тартқыштан өткізетін боламыз, яғни мясорубкадан. Содан өлшемі сыю үшін осылай етіп 1 апельсинді 2-ге бөлеміз. Содан соң әр бөлігін 4 осындай ұзынша бөлшектерге бөліп, кесіп апельсинді дайындап аламыз. Содан кейін оларды ет тартқыштан, яғни мясорубкадан ұсақтап өткізуіміз қажет болады. Неге видеода көріп тұрғаныңыздай, әрбір бөлшекті салып жібереміз, ол өзі езгілеп, осындай мөлшерге келтіріп дайындап береді. 2 апельсинді де дәл осылай барлығын өткізіп аламыз. Ет тартқыш болмаса, оның орнына блендерде де осылай апельсиндерді езіп алсаңыз болады. Ең соңынан ет тартқышқа кішкене су құйып, ішіндегі осы ұсақ апельсиндердің барлығын төмен түсіруіміз қажет. Кішкене су құйып, яғни ішін шайып жіберсеңіз болды. Мінекей дайын болды. Енді оны таза кастрюльге саламыз. Содан соң оған жарты лимонның согын сығып қосуымыз қажет. Содан соң оған 1 стакан қант қосамыз және де одан кейін қайнатылып суытылып тұрған су қажет. 1 литр 700 мл суды алдымен алып қайнатып, оны суытамыз. Ол суығаннан кейін барып жаңағы кастрюльдің үстіне құямыз. Және де барлығын жақсылап тұрып, осылай араластырып, кастрюльдің бетін жауып, астын қатты отқа қойып, оны қайнатуға қалдырамыз. Мінекей осылай қайнайды. Содан соң газдың астын өшіреміз және де кастрюльді газден алып, оны басқа кастрюльге осылай ситодан, яғни сүзгіден өткізе отырып, екінші кастрюльге барлығын осылай құямыз. Ақырын құйсаңыз болады, өйткені өте ыстық. Ыстық күйінде бірден ауыстырып тастау маңызды. Содан соң осылай етіп қалған бөлшектерін сығып аламыз суы шығу үшін. Содан соң сүзгімізді алып тастаймыз да, кастрюльде сокты толық суыға қалдырамыз. Ол суығаннан кейін әдемілеп ыдысқа салып, дастарханға ұсынсаңыз болады. Міндетті түрде дайындаңыздар, өте дәмді шығады.